Полиция бақылауды жалғастырды. Бір тәулікте 60-тан астам көлік айып тұрағына жеткізілді. Мәселен, Нокин даңғылы мен Шернияз көшесінің қиылысында полиция қызметкері 37 жастағы жүргізушіні тоқтатты. Құжаты болмаған соң әкімшілік хаттама толтырып, оның автокөлігі айыппұл тұрағына қойылды. Жүргізуші 10 айлық есепті көрсеткіш, яғни 27780 теңге айыппұл төлейді. Айта кетсе, өңірде 700-ден астам құқық бұзушылық тіркелді. Кодекстің төтенше жағдай режимін бұзу бабы бойынша 157 адам қамалды. Сонымен бірге 200-ге жуық адамға айыппұл салынды. Бейберекет көшеде жүрген адамдардың көбі ескерту берілді. Ал төтенше жағдайда құқық тәртібін бұзуға итермелейтін іс-әрекет бабы бойынша 17 адам қамалған. Сотқа жіберілген материалдар да бар. Полиция блокпостарда айналып өтпек болған адамдарды әлі анықтап жатыр. Барлығы өңірде 31 дерек тіркелді. Қала тұрғындары ел ішіндегі шектеулерді қатаң сақтауға, үйде отыруға кеңес береді.